Қайырлы кеш, спорт сүйер қауым, сіздермен Астана телеарнасында Қазақстандық және әлемдік спорттағы басты жаңалықтар туралы күнделікті 5 минут айдары. Менің атым Бек Садуақас, біз бастаймыз. Құрлықтық хоккей лигасының матчында астаналық Барыс Витязьпен ойнады. Ойынның басталуына дейін Қазақстандық клуб Шығыс конференциясының алдыңғы қатарына жайғасса, Ресей клубы Батыс кестесінің соңғы қатарында болды. Қазақстандық хоккейші Кирилл Савицкий есеп ашса да, бірінші кезең аяқталмай тұрып, қарсыластар белсенділік танытып алға шықты. Ойынның екінші бөлігінде ресейліктер алшақтықты арттыра алды. Соңғы 20 минутта витязьдықтар қарсыласын ойсырата жеңді. Қорытынды есеп 5-2. Барыстың бас жаттықтырушысының міндетін атқарушы ғалым Мамбетталиев матч туралы былай деді. Жігіттерге ойынның қиын болатынын ескерттік. Бірінші голды соғып, кейін бірқатар қателіктер жіберілді. Ешкім жақсы ойын көрсеткен жоқ, тек екінші құрамды атап өтуге болады. 2 гол соқты. Қалғандары өз деңгейінде ойнады деуге келмейді. Қарашаның 30-ы Барыс өз алаңында Металлургты қабылдайды. ВТБ бірыңғай лигасының матчында Астана өзінің паркетінде Самараны қабылдады. Ойын барысында қазақстандықтар қонақтардан басым түсті. Астана құрамында 28 ұпай жинаған Карвел Андерсон мен 14 ұпаймен Хэм Ройс ең жоғарғы нәтиже көрсетті. Астананың бас жаттықтырушысы Олег Киселев команданың жеңісі туралы былай деді. Мен командамды құттықтағым келеді. Бірігіп ойнап, жоспарды орындады және осы жеңіске лайық болды. Сондай-ақ Карвел Андерсон керек сәтте көшбасшылықты өз мойнына алғанын атап өткім келеді. Барлығы мұны қолдап, кездесу жеңіспен аяқталды. Қарашаның 30-ы Астана Қазақстан астанасында мәскеулік Рунамен ойнайды. X5-ті ойнауды бастау оңай. Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 үздік матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Және 5 миллион теңге сіз үшін тегін болуы мүмкін. Винлайн төлеміне кепіл болады. Қазақстандық боксшы Бекман Сойлыбаев өзінің келесі қарсыласын анықтады. 1990-ның 2-сінде Түркиядағы бокс кешінде Сойлыбаев өзбекстандық спортшымен кездеседі. Жекпе-жек 2-ші жеңіл салмақта өтеді және 10 раундтан тұрады. Бекман Сойлыбаев WPA Интерконтинентал чемпионы. Ол бұл атаққа былтыр ие болды. Өзбекстаннан келген қарсыласына келетін болсақ, ол кәсіби бокста еш титул иеленбеген. Евро 2024 ресми Инстаграм аккаунты турнирдің үздік іріктеу голы сыйлығына ұсынылған 10 голды таңдады. Тағыбергеннің Дания құрамасының қақпасына соққан голы номинацияға енгізілді. Айта кетсек, іріктеу турнирінде H тобындағы қазақстандық команда 18 ұпай жинап, соңғы матчқа дейін негізгі құрлықтық турнирге қатысуға мүмкіндік болған. Тағыбергеннің болашағына келетін болсақ, Қазақстан құрамасының жартылай қорғаушысы ордабасыда қалуға шешім қабылдады. Естеріңізге сала кетейік, Асхат 2023 жылдың қаңтар айынан бастап Шымкент клубында өнер көрсетіп келеді. Осы маусымда ордабасы тарихта тұңғыш рет ел чемпионы атанды. Азия Чемпиондар Лигасының топтық кезеңінің 5-ші турында Сауд Арабиясының Әл-Наср мен Ирандық Персеполис кездесті. Қарсыластар есеп ашпады. Сауд Арабиясының португалдық шабуылшысы Криштиану Роналду алаңда 78 минут ойнады. Осы матчтың нәтижесінен кейін Әл-Наср активінде 5 кездесуден кейін 13 ұпай бар. Криштиану Роналдудың командасы 1-ші орынды сақтап, Чемпиондар Лигасының плей-офф кезеңінде өтті. Персеполис Е тобында 2-ші орында 5 кездесуден сүде 8 ұпай жинады. Манчестер Юнайтед Реалдың бас жаттықтырушысы Карло Анчелоттиге ұсыныс жасады. Қазіргі уақытта Манчестер Юнайтед Эрик тен Хагтың басшылығымен Англия чемпионатының турнир кестесінде 6-шы орында тұр. Оның активінде 24 ұпай бар. Чемпиондар Лигасының тобында Манчестер Юнайтед 3 ұпаймен соңғы орында. Анчелотти 2021 жылдан бастап Реалды басқарады. Оның клубпен келісімшарты осы маусымның соңына дейін созылады. Маманның жетекшілігімен Мадридтік клуб Испания чемпионы атанды. Елдің суперкубогын, Чемпиондар Лигасын сондай-ақ футболдан клубтық әлем чемпионатын жеңіп алды. Жаңа тегін X5 ойыны Winline букмекерінен. Winline қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Сонда 5 миллион теңге сіздікі болуы мүмкін. Winline қосымшасының X5 бөліміне кіріп, экранда көрсетілген ойындардың нәтижесін тапсаңыз, жүлде сіздікі. Еш күмәніңіз болмасын. Winline төлейді. Менде әзірге осы. Ертеңге дейін сау болыңыздар. X5-ті ойнауды бастау оңай. Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 үздік матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Және 5 миллион теңге сіз үшін тегін болуы мүмкін. Винлайн төлеміне кепіл болады.